Елордада жаңа мәдени туристік нысандар бой көтереді. Және олардың құрылыс барысы елбасының бақылауында болады. Астана бас жоспары ғылыми зерттеу жобалық институтына барған тұңғыш президент бір қатар маңызды жобаларды жүзеге асу жоспарына қанықты. Бұл орталықтағы жобасыз балар көп замай сәулетті дәулетіне сай құрылыс қайналады. Елорданың бас жоспары осы жерде түзілет. Мұндағы бастамаларының арқасында қазір бас қала білім беру хабына, мәдени орталыққа, медицина кластер дамыған шахарға айналды. Әрі маңызды көлік және транзиттік хаб ретінде әлемге танылды. Елорда уақыт сыннан өткен алып жоба. Мұндағы кез келген бастама елбасы бақылауында. Өткені шырайлы шахардың бас сәулеткері өзі. Нұрсұлтан Назарбаевтың идеясы мен ұсыныстарының арқасында батыс пен шығыс мәдениеті дәстүрі үйлескен әсем қала бой түзеді. Шахар әкімі Алтай Көлгінов жаңа аудандарды абаттандыру мен инфрақұрылымды жаңғырту жайына тоқталды. Халықтың өмір сүруіне қолайлы жағдай жасау маңызды міндеттерді жүзеге асыру жоспарымен таныстырды. Денсаулық сақтау мектепке дейінгі білім беру мен спорт нысандарына басымдық берілген. Несмотря на пандемию. Пандемияға қарамастан оң нәтижеге қол жеткізіп отырмыз. Жалпы ішкі өнім көлемі артты. 2000-ші жылдары халық саны 400 мыңдай болған. 2030-шы жылға қарай бұл сан 1 миллион 200 мың болады деп жоспарлағанбыз. Бұл статистикаға қазір қол жеткіздік. Бұған ішкі миграция мен туу көрсеткіші әсер етуде. 2030-шы жылға қарай қала тұрғындарының саны 2 миллионға жетеді деп жоспарлап отырмыз. Қоғамдық орындарды көбейтуді қолға алып жатырмыз. Жасыл белдеу елорданың өкпесі. Сол себептен бұл мәселеге айрықша басымдық беруде. Сонымен қатар елбасы назарына елорданың жаңа мешіті мен экспо ауданына іргелес аумақта жүргізілетін құрылыс пен абаттандыру жобалары ұсынылды. Мен үшін бұл қаланың орны бөлек. Оның даму барысын үнемі қадағалап отырамын. Болашағы туралы көп ойланамын. Алғашында жаңадан қала салу жобасына ғана емес, осы маңайда қалың орман өсетініне де күмәнмен қарағандар болған. Кейбір ғалымдар бұл жерге ағаш өспейді деген еді. Алайда елорда аз уақыт ішінде айналасын жасыл белдеу қоршаған ірі мегаполиске айналды. Биыл елордада әлеуметтік бағыттағы 20 мың пәтер салынуы тиіс. Соңғы 3 жылда қолжетімді баспана саны 5,5 есеге артты. Сонымен қатар 115 көше жөнделіп жатыр.